Баршаңызға сәлем, достар. Бүгін сіздермен тауықтың етін духовкада пісіретін боламыз. Картоппен бірге өте дәмді, орысша айтқанда сочный болып шығады. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қарап, менің қалама тіркеліп қойыңыздар. Ең алдымен біз тауығымызды маринаттау үшін томат пастасын мен майонезді араластырып қосамыз. Үстіне паприка қосамыз, тұз, бұрышын қосамыз дәміне қарай. Соевый соус болса, соны да қосып жүрсеңіздер тіпті керемет болады. Осылай араластырамыз да, тауығымызға жағып шығамыз. 30 минуттай маринаттауға қойып қоямыз. Мен тауықтың жамбас бөлігін алдым. Сіздер кез келген түрін ала берсеңіздер болады. Енді картоптарымызды осы видеода көрсетілгендей турап шығамыз. Сәбізімізді де осы бөліктерге бөліп шығамыз. Пиязымызды да осылай бөліктерге бөліп аламыз. Барлығын бір ыдысқа салып, үстіне қалған соусымызды қосып, жақсап тұрып араластырамыз. Енді барлығын осы противенге салып, орналастырып шығамыз. Духовкаларыңызды алдын ала қосып қойыңыздар, ол қызып тұрған болуы қажет. Енді үстіне тауық етін орналастырып шығамыз. 180 градусқа шамамен 1 сағатқа духовкада пісіріп алатын боламыз. Міне біздің тағамымыз дайын болды, өте керемет болып шықты. Үстіне укропсты сеуіп, түскі асқа немесе кешкі асқа күшті үйлесетін болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, достар. Осы айтқанда сочный дәмді болып шығады. Егер видео рецепт ұнап жатқан болса, мен каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар, достар. Қоңырау шалын басып кетіңіздер, менің жаңа рецептерін өткізіп алмас үшін. Сіздермен болған Айгерім.